сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы я дыбысы мен әрпі. Балалар, мен оқитын өлеңді мұқият тыңдаңдар. Уя десе соңында, сыя десе соңында. Тұратұғын қайқайып, айтыңдаршы қай әріп? Әрине, уя, сыя сөздерінің соңында я дыбысы естілет. Мұндағы суретке мұқият қараймыз. Мынау балар құстың ұясы. Міне, ұя сөзінде сөздің соңында тұр. Қане бәріміз бірге я дыбысын айтайық. Я. Я. Я дауысты дыбыс. Яғни балар, я екі әріптің қосарлану арқылы дыбысталатын дыбыс. Яғни қысқа и мен а дауысты екеуі бірге қосылып я дыбысын береді. Яғни біз оны жазамыз я деп. Яны біз қызыл бояумен бояймыз. Жазбаша бас әрпі, ш әрпін жазуды үйренеміз. Балар, мұндағы берілген үлгіге қараймыз. Берілген нүктеден бастап, басы бар ілгекті жоғары көтеріп, сопақша салып, яғни екінші ілгекшесін төмен түсіреміз. Кіші әрпі де дәл солай. Берілген нүктеден жоғары көтереміз ілгекшемізді. Сопақшаны жасап, екінші ілгекшемізді төмен түсіреміз. Жарайсыңдар. Келесі. Келет осы тапсырмада неше дыбыс, яғни мен айтқан сөздерде неше дыбыс бар екен ажыратамыз балар қазір. Бірінші сөз қоян. Қоян сөзінде неше дыбыс естіліп тұр? Қане санайық. Қ, О, И, А, Н. Яғни қоян. Қоян сөзінде бес дыбыс естіліп тұр. Яғни ортада сөздің ортасына кездескен и және а екеуінің орнына біз бір яны жазамыз. Өйткені я екі әріптің қосарлануынан дыбысталатын дыбыс. И мен а я. Я. Яғни и мен а-ның орнына біз яны ғана жазамыз. Түсінікті болды деп ойлаймын балалар. Келесі сөз. Таяқ. Бұл жерде де неше дыбыс бар екен санаймыз. Т, А, И, А, Қ. Таяқ. Таяқ сөзіндегі И және А дыбыстарының орнына біз я әрпін жазамыз. Таяқ. Бес дыбыстан тұрап, төрт әріп етіп жазамыз. Келесі тапсырма. Сары үшбұрышты ішіндегі буындарды, яғни буындарға я әрпін қосып оқимыз. О, я, то, я, си, я, са, я, ри, я, жа, я, ми, я, қи, я. Жарайсыңдар, дәл өзің осылай қайталап оқып, шыққан сөздердің барлығын дәптерге
орында, яғни дәптеріңе жазып қой. Келесі, я дыбысы сөздің қай бөлігінде екенін тауып боя. Балалар, бірінші суретте бізге берілген тақия. Тақия. Сөздің қай бөлігінде естейміз? Әрине сөздің соңында. Сөздің соңында. Келесі сурет. Бұл көкөніс аты қияр. Бірге айтамыз. Қияр. Сөздің қай бөлігінде естейміз? Әрине сөздің ортасында естейміз. Бірінші бізде қы, и, я міне. Яның орны. Соңынан ыр. Я, балар, сөздің ортасында кездесіп тұр. Келесі, пияз. Яғни пияз сөзінде, я дыбысы сөздің ортасында. Пияз. П дыбысынан басталады, з дыбысынан аяқталып тұр. Пияз. Сөздің ортасында кездеседі. Жарайсыңдар, балалар. Келесі тапсырма болар. Үй жануарларының төлдерін тап. Бірінші жануар түйе. Түйенің төлі бота. Екінші жылқы. Жылқының төлі қолын. Үшінші қой. Қойдың төлі қозы. Келесі сиыр. Сиырдың төлі балар. Әрине бұзау. Бұзау. Жақсы. Келесі ешкі. Ешкінің төлі лақ. Көмектеріңе рахмет, балалар. Келесі тапсырмада буынға бөлейік. Төмендегі төлдерді ата, оларды буынға бөліп айтып көр. Қане, балалар, бірінші тұрған бізде бұзау. Бұзау сөзін буынға бөлейік. Бұзау. Бұзау сөзінде екі буын бар. Бірінші буынды бөліп айтайық. Бо. Бірінші буын. Бо. Екінші буын. Зау. Бұзау. Екінші төлдің атауын айтайық. Қолын. Құлын. Құлын сөзінде балар екі буын бар. Бірінші буынды бөліп айтайық. Қо. Екінші буын. Лын. Құлын. Жарайсыңдар. Үшінші түр. Бота. Бота сөзін буынға бөлейік. Бота. Бота сөзі екі буыннан тұрады. Бірінші буынды бөліп айтайық. Бо. Бірінші буын. Екінші буын. Та. Бота. Келесі. Қозы. Қозы сөзінде балар екі буын бар. Бірінші буынды бөліп айтайық. Қо. Бірінші буын. Екінші буын.
Қозы. Рахмет көмектеріңе, жарайсыңдар. Балалар, я дыбысы қай үйдің тұрғыны? Яғни оны үйіне салмас бұрын, біз дыбысты тағы да қайталап айтайық. Я. Я. Я дыбысы балалар. Еркін, кедергіге ұшырамай дыбысталады. Яғни оны біз дауысты дыбыс деп айтамыз. Дауысты дыбыстар бізде қызыл үйдің тұрғындары. Жарайсыңдар. Келесі сұрақ жауап айдары. Бүгін қай әріппен таныстың? Дауысты ма? Бүгін біз балар я әрпімен таныстық. Дауысты дыбыс. Сөз құрамында я дыбысы естілетін қандай сөздерді білесін? Қане балар, есімізге түсірейік, бүгін қандай сөздермен таныс болдық? Тақия, оя, қияр, пияз. Жақсы, сөздер ретінен жалғастырып, толықтырып, тағы да сөздерді ойлап тап. Келесі, я дыбысы қалай айтылады? Балар, я дыбысы қалай айтылды? Әрине, екі дыбыстың қосарлануынан дыбысталатын дыбыс, яғни и, а, и мен аның екеуінің қосарлануынан бізде я дыбысы жазылады. Сиырдың төлін ата. Бізде бүгін тапсырмада болды. Сиырдың төлі. Бозау. Жарайсың. Келесі. Саятшы сөзінде неше буын бар? Қане, бірге буынға бөлейік балар. Саятшы. Неше буын бар? Әрине, саятшы сөзінде үш буын бар екен. Жарайсыңдар. Үйде тапсырма. Я әрпін жазбаша дәптерге жаз. Екінші, сөздерді дәптеріңе көркем жаз. Мұнда берілген сөздерді балалар көркем әдемі етіп, қатесіз дәптерге көшіреміз. Және бұл сөздерді бір сөзбен қалай айтамыз. Қазір мен сендерге оқиын, және қалай біз оны айтатынымызды, сен оны айтатын боласың. Сары, сарғылт, қызғылт, қызыл, жасыл, көк, қоңыр, сұр, қара, ақ. Оларды бір сөзбен қалай айтамыз? Әрине, бұлар түстер екен балар. Яғни, бұл сөздердің барлығына мысал келтіруге болады. Қызғылт, бұзау, жасыл, шөп, сұр, қарындаш, ақ, көгершін. Жақсы, сары банан. Түстерді сөздермен байланыстыра отырып, балар осындай мысалдар келтіруге болады. Келесі, үшінші сауат ашу оқуындағы 10-шы сабақты оқу. Төртінші тапсырма, сөздерді көпше түрінде жаз.
Бірінші сөз қоян. Яғни, көп қояндарды балалар біз қояндар деп айтамыз. Қояндар деп жазып қоямыз. Аяқ. Әрине, аяқтар. Аяқтар деп жазып қоямыз. Үшінші сөз қияр. Қиярлар. Қиярлар деп жазамыз. Жарайсыңдар, бірінші, екінші, төртінші тапсырманы дәптерге орындаймыз, балалар. Балалар, рахмет. Осымен сабақ аяқталды. Күніңе сәттілік. Сау болыңыздар.